Бүгін Назарбаев университетінде жоғарғы бизнес мектебінен жоғарғы мемлекеттік саясат мектебінің ашылу салтанаты өтті. Бұл факультеттер халықаралық деңгейде жұмыс істейтін білікті магистранттар мен докторанттарына дайындайтын заманауи мекеме болмақ. Сабақтар ағылшын тілінде жүргізіледі. Білім алушылар оқумен қатар жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Сондай-ақ шетелге шығып әлемнің беделді университеттерінде біліктілігін шыңдауға барлық жағдай жасалған. Ал бейне байланыспен қамтылған кабинеттерде шетелдік мамандардың лекцияларын онлайн түрде тыңдау үрдісі ұйымдастырылған. Ал бүгін еліміздің сыртқы істер министрі болашақ білім алушылар үшін алғашқы лекциясын оқып, олардың көкейіндегі өзекті сауалдарына жауап берді. Біз Қазақстанның сыртқы істер министрлігімен ынтымақтастық жайлы меморандумға қол қойдық. Бізде білім алып жатқан азаматтар енді осы ведомствода тәжірибеден өтетін болады. Менің ойымша, бұл мектептер магистранттар мен докторанттарға үлкен мүмкіндіктер ашады. Осында оқу бітіргендер келешекте Қазақстан болашағына зор үлесін қосады деген ойдамын.